Жаңа жылды отбасымен қарсы алғанға не жетсін? Әр адам жаңа жылды өзінің шаңырағында қарсы алғысы келеді. Бірақ жұмыс бабында ұмытуға болмайды. Мереке күндері күтпеген жағдайлар болуы мүмкін. Бұл номер бірінші қалалық өрт сөндіру бөлімі. 31 желтоқсан күні бөлімде 12 қызметші кезекшілік етеді. Айтуларынша жаңа жыл уақыты болса да халыққа қызмет етуге дайынбыз дейді. Құтқарушы Сүреймен Амырғалиев жаңа жылдық демалыс күндері бірінші рет кезекшілік атқарғалы жатыр. Решился устроиться вот в эту службу. Мен осы қызметке орналасқаныма еш өкінбеймін. Бұл мамандықты таңдаған себебім 10-шы сыныпта оқып жүргенде әжемнің көршісінің үйінде өрт болды. Сол кезде құтқарушылар келіп адамдарды өлімнен арашалап қалды. Соны көрген мен өрт сөндіруші боламын деп армандадым. Арман еткен міндетім өзіме ұнайды. Нұрболат Достанов өрт сөндіруші болып 6 жыл көлемінде жұмыс атқаруда. Жаңа жыл түніндегі кезекшілікке екінші рет түскелі тұр. Адамдарға қол ұшын созғанда ішімде мақтаныш сезімі оянады дейді. Осы ретте ол өзінің бірінші жұмыс күнін есіне алды. Өртке мені жібермеді, өйткені жаңадан келген қалай адам болғасын, сол үшін сырттан қарап, сырттан көмектесіп солай жүрдім. Өзіме қуанышым болды осы жұмысқа келгеніме, адамдарға көмектесеміз. Өрт сөндіру жұмысы, өйткені айтқанымдай, адамдарға көмек тиеді өзіміздің. Өте адал жұмыс. Номер бірінші өрт сөндіру бөлімінің аға инженері Елжас Құрманғожин халықты мереке күндері сақтық шарасын қатаң сақтауларын сұрайды. Салют алу барысында рұқсат берілген жерлерден алу керек және қолдану барысында оны тұрғын үйден, шаруашылық құрылыстардан алыс жерде сақтау керек және қолдану барысында салютты ыңғайлы жерге қойып ату барысында кісілер және шаруашылық құрылыстарға зиян келтірмеу керек. Биыл солтүстік қазақстандық 170 өрт сөндіруші жаңа жылды үйлерінде емес жұмыс орнында қарсы алады. Мадина Қаби, Олег Касинов, МТРК.